1991 жылдың 16 желтоқсанында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздік туралы заң қабылданды. Картада Қазақстан Республикасы атты жаңа мемлекет пайда болды. 1992 жылдың 7 мамырында Қазақстан президенті, еліміздің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының ұлттық қарулы күштерін құру туралы жарлыққа қол қойды. 1993 жылдың 15 қарашасында Қазақстанның ұлттық валютасы теңге тұңғыш рет айналымға енгізілді. 1995 жылдың 30 тамызында жалпы халықтық референдумда еліміздің бас құжаты Қазақстанның конституциясы қабылданды. 1997 жылы ел президентінің Қазақстан халқына арнаған жолдауында мемлекеттің дамуына арналған стратегиялық Қазақстан 2030 бағдарламасы жарияланып, қабылданды. 1998 жылдың 6 мамырында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Ақмола атауын Астанаға ауыстыру туралы жарлыққа қол қойды.